Өміріңізден нені алып тастар едіңіз? Жан-жақтан тоқыла беретін, шырмала беретін әлемде қажетті заттар қаншама? Әдеттер, солардың қаншасы сіздің бойыңыздан табылады екен? Қаншамасы өміріңізге ауыртпалық салып жүр, немесе көлеңкелі тұстарын түсіріп келуде? Қазақта «ештен кеш жақсы» деген тамаша сөз бар. Ендеше бас тартуға тиісті азды көпті кедергілерді тыңдаңыздар. Ыңғайсыз киім. Кейбір киімдер үстіңізде керемет көрінуі мүмкін, бірақ бір жері қысып, бір жері үлкен көрініп тұратын болса, онда ол сіздің жауыңыз. Олардан тез арада құтылғаныңыз және оларды қорқынышты түсте ұмытып кете барғаныңыз жөн. Сізді өкпелететін әзілдер, үнемі біреудің мазасын алып, қадыққа тиіп қоймайтын адамдардың тобы бар. Олар сол арқылы өздерінің жеке бағаларын арттырғысы келеді. Айтқан әзілдері біреу-міреудің жанды жеріне тиіп кетуі мүмкін. Кейде олар тіптен артық қағытпаларды айтып, өзгелерге күлкілі көрінуі үшін және артық ауыз сөзден ада болу үшін өздері күледі ай келіп. Егер сіз мұндай адамға ескерту жасар болсаңыз, ол бірден ат тоқымын алатулап, сізді юмордың жоқ екендігін және жанжалғой мінезіңізді бетке айтады. Мұнымен қалай күресуге болады? Сондай бір әзіл ренжітулерден өзіңді азат етудің жалғыз жолы, ондай көп әзілдесетін адамдармен әңгімелеспеу. Өміріңізден жай ғана сызып тастау. Сатып алынған қажетсіз заттар. Жаңа жейде сізге кіші ме? Кеше сатып алған шалбар сіздің стиліңізге сай келмей ме? Онда оларды сақтауда не мән маңыз қалды? Оларды сатып алу арқылы қателескеніңізді еске салу үшін бе? Дүкенге қайтарып беріңіз, немесе хабарлама арқылы сатып жіберіңіз. Ал ең дұрысы сатып алу кезінде жақсылап ойланып алыңызшы. Сізге мына зат шынымен де керек пе? Келесі жаман әдеттер. Жаман әдеттерден арылуға ешқашан кеш емес. Тіпті, егер сіз ақыр аяғында беріліп, сол әдеттерге мойынсынар болсаңыз да, әр уақытта тағы бір бастап көруге мүмкіндік бар. Таңдау жасаңыз. Несиелер. Несие алудан басқа амал болмайтын кездер болады. Бірақ кейбір адамдар несиеге бой үйретіп кеткендіктен, жай ғана алғылары келеді де тұрады. Әдетке айналып кеткен кейбіреулерге. Тіпті, оларға мұның аса қажеті жоқ болса да, былай алып қарасаңыз, кредитте еш нәрсе жоқ сияқты. Алайда несие сіздің өміріңізге негативті әсер етіп, арқаңызға ауыр жүк болып батады. Ал несиенің біздің ислам дінімізде үкімі өте қатал. Соңғысы сіздің қуат күшіңізді ұрлайтын азық-түліктер, қант, кофе, энергетикалық өнімдер, газды сусындар. Аталған өнімдердің барлығы сіздің өміріңізде болуы мүмкін. Және өзіңізде сергек сезіну үшін осы өнімдерді тұтынып тұратын боларсыз. Уақыт жетті. Ішіп жемге тәуелділіктен құтылатын кез келді. Ал сіз осылардың ішінен қайсысын өміріңізден алып тастар едіңіз?